Тамыз айы басталғалы бері 2544 облыс тұрғыны коронавирус жұқтырған. Осы аптада аурушаңдық деңгейі 8,4% төмендеген. Десек те эпидемиологиялық ахуал әлі де күрделі күйінде қалып отыр. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында өткен брифингте баяндалды. Пандемия басталғалы облыста коронавирус жұқтырудың 33719 дерегі тіркелді. Індетті жұқтырғандардың 76,5% жазылып шықты. Өкінішке орай 641 жерлесіміз ковидтен көз жұмды. Облыстық жедел жәрдем станциясына соңғы тәулікте барлығы 895 шақырту келіп түссе, соның ішінде 112 адамнан коронавирус анықталып отыр. Ауыр жағдайдағы 38 науқас стационарға жатқызылды. Облыс бойынша барлығы 62 екпе пункті жұмыс істейді. Екпе басталғалы вакцинаның бірінші компонентімен 190 мыңға жуық адам, екінші компонентімен 148 мыңнан астам адам егілді. Ревакцинация сұрағы жалпы туындауда, енді өздеріңіз білесіздер, баспасөз бетінде денсаулық сақтау министрі де айтқан болатын, жалпы енді басқа елдерге қарағанда біздің елімізде Қазақстан Республикасында екпе ақпан айында басталған болатын, енді ревакцинация жалпы бұл осы алдымыздағы жылда болуы мүмкін, енді басқа вакцинаға алуға немесе болмауға болатын болса, бұл жерде енді әрине Спутник V алған азамат, бұл жаңағы векторлық вакцина десек, Казвак бізде жаңағы өлтірілген вакцина деп есептеледі. Сондықтан бұл вакцинаға қарама-қайшы болмайды. Келесі жыл мысалы басқа вакцина егілу өзінің еркімен алатын болса, онда ешқандай қарама-қайшылық болмайды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы мамандары батыс қазақстандықтарды өзінің және жақындарының денсаулығына қамқорлық жасауға шақырады. Инфекциядан қорғанудың ең тиімді әдісі ковидке қарсы вакцинаның толық курсын алу, осылайша ұжымдық иммунитет қалыптастыру, дейді мамандар. Бас санитарлық дәрігердің қаулысына сай, сол қаулысына интервал көрсетілді. Әр түрлі вакцинада интервал әртүрлі, енді Спутник V болса, аралығы, бірінші, екінші компонент аралығы 21-90 күні. Казвак болса, ол 21 күн. Жаңадан келген бізге китайлық вакцина Синофарм компаниясын 21-28 күн сол аралығы құрайды. Сонымен қатар індетке тосқауыл қою үшін барлық санитарлық сақтық шараларын қатаң ұстану да аса маңызды. Өкінішке орай сары және қызыл мәртебесі бар науқастардың қоғамдық орындарда жүруі азаймай тұр. Соңғы аптада ашық қосымшасы оқшаулану тәртібін бұзған сары қызыл мәртебесі бар 77 адамның қоғамдық орынға келгенін көрсеткен. Олар жалпы сомасы 2,727,000 теңге көлемінде айыппұл арқалаған. Динар Жұмабекқызы, Тарас Қажымов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.